Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Астана халықаралық қаржы орталығына барды. Бұл туралы ақпарат тұңғыш президенттің ресми сайтында жарияланды. Елбасы қаржы орталығының қызметімен, соның ішінде елге ауқымды шетелдік капитал тарту, адами әлеует пен креативті экономиканы дамыту бағытындағы жұмыстармен танысты. Қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов Қазақстанның тұңғыш президентіне Астана халықаралық қаржы орталығының 2025 жылға дейінгі даму стратегиясын іске асырылу нәтижелері, сондай-ақ алдағы орындалу жоспары туралы баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асырудағы және ұлттық экономиканы дамытудағы Астана халықаралық қаржы орталығының маңызды рөлін атап өтті. Елімізде газдандыру деңгейі 53%-тен енді ғана асты. 2023 жылға дейін көрсеткіш 55%-ке жетуі тиіс. Ал кейбір өңірлерде бұл жұмыс тым баяу жүріп жатыр. Олар Нұрсұлтан қаласы, Қарағанды мен Ақмола облыстары. Бүгін президент осы үш аймақтың әкімдігін бір сынап алды. Қасым Жомарт Тоқаев елдегі газ өнеркәсібі саласының түйткілдерін түгел айтып берді. Мемлекет басшысы жаңа газ орындарын барлаудан бастап, оны өңдеу, газдың нарықтағы бағасын реттеуге дейін жаңаша әдіс керек деп санайды. Гүлжан Марқабаева толықтырады. Қазақстандықтар газ тұтыну көлемін жылма-жыл арттырып келеді, бірақ газ өндіру қарқыны соған сай емес. Өткен жылы елде 55 миллиард текше метрден сәл астам газ өндірілген. Энергетика министрлігі 2030 жылға дейін бұл көрсеткішті 93 миллиард текше метрге жеткіземіз деп отыр. Көгілдір отын жағатын тұрғындар саны көбейіп келеді. Сондықтан газға деген сұраныс арта түседі. Осы сұранысқа сай әрдайым ұсыныс болуға тиіс. Бұл әрине оңай шаруа емес. Оған қоса саланы дамытуға кедергі келтіріп отырған бір қатар мәселелер бар. Бар және аз емес, бүгін президент тізіп өтті. Біздегі газ өндіру көлемі мұнайға тікелей байланысты. Оның үстіне жаңадан барланған кен орындары жоқ. Сол баяғы теңіздің төңірегі сол қашаған, сол қарашығаны. Тәуелсіздік жылдары көмірсутегі шикізатының негізгі көздері мұнай кен орындарына тиесілі болды. Газ кен орындарын барлап игеруде, соның ішінде Каспий активтері бойынша іс жүзінде алға жылжу жоқ. Сондықтан газдың ресурстық базасын геологиялық барлау жұмыстары арқылы кеңейту үкімет пен Самұрық қазына қоры үшін саланы дамытудың негізгі басымдықтарының бірі болуға тиіс. Бағаны министрлік бекітеді. Саланы инвесторлар үшін тартымды ету үшін баға саясатын қайта қарау керек. Қазтрансгаз ұлттық газ компаниясы мәртебесін алады. Бүгін бұл жайында президент айтты. Яғни ұлттық компания газды барлау, оны өңдеу, сату, экспортқа шығару секілді толық өндіріс циклі үшін жауап береді. Бұған дейін аталған компания Қазмұнайгаздың құрамынан сытылып шыққан еді. Енді баға жайында. Елді мекендерді газдандыру оның тұтыну көлемін ұлғайтты. Соңғы 5 жылда қазақстандықтар тұтынатын газ көлемі 12 миллиард текше метрден 17-ге дейін ұлғайған. Яғни өсім 40%. В нашей стране одна из самых низких среди государств СНГ. Тамада мемлекеттер арасында ең арзан газ бізде. Бұған дейін өңірлер бойынша газ тарифін реттеу және халықты қол жетімді газмен қамтамасыз ету жөнінде тапсырма бердім. Осы бағыттағы жұмыстарды жандандыру керек. Бір сөзбен айтқанда, халықтың әлеуметтік жағдай төмен топтарын, сондай-ақ жұмысы газ бағасына тікелей байланысты экономика салаларын жүйелі түрде қорғау мақсатымен баға белгілеудің түсінікті әрі жаңа ашық моделі қажет. Үкіметке 1 қыркүйекке дейін аталған мәселенің әдіс тәсілдерін әзірлеуді тапсырам. Соңғы 3 жылда сұйытылған газды пайдалану көлемі елде 2 есе артқан. Мысалы, Маңғыстау облысындағы автокөліктердің дерлігі бензиннен сұйытылған газға көшкен. Аймақта газ өңдейтін жалғыз зауыт әбден ескірген. Бүгін мемлекет басшысы осы кәсіпорын базасында 2023 жылға дейін жаңа зауыт салу тапсырмасын тағы рет қайталады. Елдегі сұйытылған газға деген сұранысты Ақтау мұнай өңдеу зауытта орындап отыр, бірақ зауыт 2018 жылы модернизациядан өтсе де жиі істен шығады. Президент бұдан да хабардар. Он работает, к сожалению, с перебоями. Кәсіпорын жұмысында әлі де іркілістер бар. Нәтижесінде мұнай өнімдерінің барлық түрі бойынша өндіріс көлемі кеміп, соның ішінде сұйытылған газ азайып кетті. Бұл жанармай құю станцияларындағы тапшылыққа және бағаның шарықтауына алып келді. Осыған байланысты үкіметке сұйытылған газға деген сұраныстың арту перспективасын зерттеп, оны өндірудің қосымша қуат көздерін іздестіру жөнінде ұсыныс енгізуді тапсырам. Газ тарату жүйесіне қатысты мәселені жеке қарастыру қажет. Қазіргі уақытта аталған процесс жабық әрі түсініксіз жағдайда іске асырылады. Бұл сыбайлас жемқорлықтың етек жаюына алып келеді.
Елімізде газдандыру деңгейі 53%-тен енді ғана асты. 2023 жылға дейін бұл көрсеткіш 55%-ке жетуі тиіс. 6 өңірді газдандыру деңгейі 90%-тен асты, бірақ кейбір өңірлерде бұл жұмыс тым баяу жүріп жатыр. Олар Нұр-Сұлтан қаласы, Қарағанды мен Ақмола облыстары. Бүгін президент осы үш аймақтың әкімдігін бір сынап алды. Магистральный газопровод Сарыарқа. Сарыарқа магистральды газ құбыры 2019 жылы уақытылы пайдалануға берілген. Бүкіл елімізге ортақ бұл әлеуметтік маңызы бар жоба, экологиялық жағдайды жақсартуға және тұрғындардың тұрмыс сапасын артыруға бағытталған. Әкімдіктердің салғырттығынан тұрғын үйлерді газбен қамтамасыз етудің белгіленген мерзімдері кейінге шегерілуде. Сондықтан үкіметке нақты мерзімін, индикаторлар мен жауапты тұлғаларды көрсете отырып, аталған өңірлерді газбен қамтамасыз ету жоспарын жандандыруды тапсырам. Мұнай-газ химия саласындағы өнім түрін көбейту керек деді бүгін президент. Нарықтағы сұраныс полипропилен немесе полиэтиленмен ғана шектелмейді. Президент үкіметке дайын өнімді әртараптандыруға басымдық бере отырып, саланы одан әрі дамытудың тұжырымдамасын әзірлеуді тапсырды. Казахстан заявил о достижении углеродной нейтральности. Казахстан 2060 жылға қарай көмірсутегі бейтараптығына қол жеткізгенін мәлімдет. Бұл өте қиын міндет. Казахстан әлемдегі энергияны көп тұтынатын елдердің бірі. Және электроэнергиясының 70%-ті көмірден өндірілет. Газ отынының анағұрлым таза түрі. Сондықтан 2030 жылға қарай газ өндіру көлемін қазіргі 21-ден 33 миллиард киловатт сағатқа дейін, яғни 1,5 есеге арттыруды тапсырам. Менің тапсырмам бойынша ол кезең дейін жаңартылатын энергия көздерінің үлесі 15%-ке жетуі тиіс. Осылайша алдағы 10 жылдықтың соңында елдегі электроэнергиясының жартысына жуығы экологиялық таза көздерден өндірілетін болады. Бұған дейін мемлекет басшысы елдегі электр энергиясының бүгіні мен келешегіне қатысты кеңес өткізген болатын, ал бүгін газ өнеркәсібінің межесімен міндет айқындалды. Гүлжан Марқабаева, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Былтыр еліміздегі бюджет шығыстарының тек 44% ғана таза кірістер есебінен жабылған. Ал қалған 36% ұлттық қордан алынса, 20% сыртқы қарыз есебінен. Бүгін үкіметтің бюджетті атқаруға қатысты есебін тыңдаған сенаторлар қордың ақшасына көз аларта бермей, өзге де қаржы көздерін ойластыруды ұсынды. Былтыр тиімсіз жұмсалған бюджет қаржысы 570 миллиард теңгеге жеткен. Депутаттар бюджеттің теңгерімділігін қамтамасыз ету үшін тиімсіз шығындарды оңтайландырып қысқартуды ұсынды. Олардың айтуынша соңғы жылдары квазимемлекеттік субъектілерді қаржыландыру үшін ауқымды қаражат бөлініп келеді. Былтыр бұл көрсеткіш 817 миллиард теңгеден асқан. Оның жартысына жуығы тиімсіз жұмсалған. Осыған орай сенаторлар үкіметтен жауапты тұлғаларға қатысты тиісті шаралар қабылдауды талап етті. Үкімет азаматтарымызды қорғау және экономиканы, оның ішінде ең алдымен шағын және орта бизнесті қолдау үшін дағдарысқа қарсы кешенді шараларды жүзеге асырды. Парламент депутаттары да үкіметпен тығыз жұмыс істей отырып, коронавирус дағдарысының салдарын еңсеруге өз үлестерін қосты. Мемлекет басшысы белгілеп берген міндеттердің келесі кезеңін іске асыру үшін де үкімет мүшелері мен парламент депутаттары бәріміз жұмыла жұмыс істеуіміз қажет. Сенаторлар бюджеттің тиімсіз шығыстарын қысқарту үшін бірқатар нысанды жекешелендіру керек деп санайды. Сол себепті осы бағыттағы жұмыстарды жандандырып, барлық рәсімнің ашықтығын қамтамасыз ету керектігін атап өтті. Былтыр бюджет шығыстарының 61%-ы мұқтаждықтарға жұмсалған, тек 15% ғана даму мақсаттарына бағытталған. Бюджет қаражатын өндіріс орындарын салуға, инфрақұрылымға, коммуникацияға, бизнесті несиелендіру мен субсидиялауға жұмсаудың маңызы зор, дейді сенаторлар. Елімізде арнайы экономикалық аймақтардың 60% бос тұр. Бұл сенат алдында есеп берген есеп комитетінің ресми мәліметі. Себебі құрылысты толық аяқтау үшін 280 миллиард теңге қаражат керек. Бүгінде елімізде 13 арнайы экономикалық аймақ бар. Соңғы 18 жылда 372 миллиард теңге қаражат бөлінсе, оның 60% ұлттық қордан бағытталған. Қыруар қаржы жұмсалғанымен олардан әзірге бюджетке қайтарым болмай тұр, дейді есеп комитетіндегілер. Ал елімізде 3 жыл ішінде медициналық мәліметтерді жүйеге енгізуге шамамен 14 миллиард теңге жұмсалған. Алайда цифрландыру барысы ақ халаттылардың жұмысын жеңілдетудің орнына қиындата түскен. Бүгін мәжілісте депутат Гүлдара Нұрымова осылай деді. Оның айтуынша науқастың құжатын толтыру үшін дәрігерге орта есеппен 17 минут қажет, ал қабылдауға 15 минут беріледі. Дамыған елдерде деректерді жинауға небәрі 2-3 минут жеткілікті. Сондықтан есеп берудің кейбір түрлерін жою керек, дейді депутат.
Барлық статистика есеп беру әлігінге дейін денсаулық сақтауды дамыту орталығының ескі нұсқасы бойынша тапсырлады. Оның жаңа формалары жоқ, барлығы қолмен жасалады. Жұмысты жүйелесе, дәргерлер уақытын тиімді пайдаланар еді. Себебі есептердің көптеген формалары қажет емес, құр уақыт алады. Денсаулық сақтау министрлігі тез арада бұйрықпен есеп беру тізбесін бекіту керек. Расымен де емханаларда кез келген сырқат адамның ең алдымен қақтығысатыны осы дәрігерлердің әлі күнге дейінгі қағаз бастылығы. Енді 2019 жылдан бастап есептейтін болсақ, жалпы мына медициналық құжаттар жаппай осы электрондық форматқа көшірілді ғой. Енді оны ескерсек, иә, халықты енді әуре сарсанға салуды қойып, енді сапалы емшара беруді ойластыру керек. Осы жаңағы қағаз бастылық деп жатырық, деректерді, құжаттарды мейлінше қысқартып, енді бұл мәселені бір жүйеге келтіру керек деп ойлаймын. Рас, енді цифрландырудың игілігін әлі де көре алмай жатырмыз. Мына даумумет дейміз, оның өзін мысалы халық дұрыс пайдалана білмейді әлі де. Немесе ақпараттар дер кезінде уақытында толтырыла бермейді. Осылардың барлығын бір жөнге келтіру керек. Дұрыс айтасың, жігер. Ал енді өзге де өңірлердегі мәселерге келсек, Қарағанды өңірінде нысандардың құрылысы тоқтап қалуы мүмкін. Себебі жыл басына бері құрылыс материалдарының құны орта есеппен 40%-ке дейін өскен. Ал тендерді былтырғы бағамен жеңіп алған компаниялар енді тығырықтан қалай шығарын білмей дал болуда. Бағаның шарықтауына не себеп? Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Елімізде жыл басынан бері құрылыс материалдары 40%-ке қымбаттаған. Ол аздай көп зат тапшы екен. Биыл тек Қазақстанда ғана емес, көрші мемлекеттерде де құрылыс қарқын алған соң материалға сұраныс артқан. Ал өкінішке қарай отандық кәсіпорындар ол қажеттілікті қамтамасыз ете алмай отыр. Төлеген Әшімов жетекшілік ететін компания тек Қарағанды өңірінде 15 ғимарат салып жатыр. Оның басым көпшілігі әлеуметтік нысандар. Өкінішке қарай жуырда соның үшеуінің құрылысын тоқтатуға мәжбүр болған. Себебі шығын көп. Құрылыс индустрияны дамыту керек. Мына бизнесмендер кредит алып, үйтіп, кірпіш завод салу керек, арматура шығаратын заводтар салыну керек, блок шығаратын заводтар салыну керек. Соның бәрін ойластырып, бизнесте жүрген азаматтар әлде ресторан, кафе, магазин сала бермей, сондай завод салуға тырмысу керек. Вот сонда бізде баға түседі. Кәсіпкерлердің айтуынша біздегі құрылыс нарығы импортқа тәуелді. Айталық тек темірдің 45%, ал шынының 100% шырттан жеткізіледі екен. Бағаның шарықтауының бір себебі осы. Қазір шығынға батқан шағын компаниялар мемлекеттен көмек сұрап отыр. Сметалық нормаларды қарастыратын бізде арнайы институт бар. Ғылыми зерттеу институты бар министрліктің жанында құрылған. Сол институттың қолында, ол институт арнайы сол жұмыстарға арналып құрастырылған. Сондықтан тез арада бүгінгі сметалық нормаларды қарастырып, басқаша өзгертіп, бүгінгі жағдайға сәйкес қылдырса, онда мүмкін бұл жағдайдан біз аман есен шығармыз деп ойлаймыз. Жалпы елдегі тиісті заңға сәйкес, егер материал сметада көрсетілген бағадан 10%-ке қымбаттаса, компания құрылысты тоқтатуға құқылы екен. Бірақ жобалау сметалық құжатты қайта қарап, қосымша қаржы бөлу кем дегенде 7-8 ай уақыт талап етеді мамандар. Әр нысан бойынша жеке-жеке қарастырудамыз. Шын мәнінде солай ма, әлде басқа да факторлар бар ма екен? Қазіргі уақытта үкімет басшысының тапсырмасымен ол жаңағындай корректировка дейді. Корректировка проектілерін жылдамдату бойынша тиісті шаралар жүргізіліп жатыр. Оның бір шешімін осы бір 3-4 аптада шешімін табады деп ойлаймын. Сала мамандарының айтуынша, егер шұғыл шара қолданбаса, қаншама құрылыстың тоқтап қалу қаупі бар. Тиісінше мыңдаған адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Айта кету керек, қазір Қарағанды облысында 23 миллиард теңгеге 39 әлеуметтік нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ардақ Асылханұлы, Сайлау игілігі, Баслан Демеспаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Жігер, осы соңғы кезде арзандат деп жатырмыз, бір бәрін әсен қымбаттады дейміз де, арзандат деген сөз естімейміз. Кеше күні кешегі картоп пен сәбіз, күнбағыс майы, бензин, мұнай қымбаттады дедік, енді міне құрылыс материалдары. Иә, арзандады деген сөз ешқашан естілмейді. Осы сенің барлығы өсіп жатыр, сен неге өспейсің жалақы деген сияқты ғой. Енді жалақыда осы уақытта осылай солармен бірге қатар өсіп отырса ғой. Енді құрылыс жаңағы тақырыбына қайтадан оралайын. Өзім де осы қазіргі құрылыс жұмыстарын қолға алған адам ретінде, үй жөндеу жұмыстарымен айналысқан адам ретінде айтайын. Баға кеше бағазардан көрген бағаңыз мысалы бүгін басқаша. Күнде өсіп жатыр. Финишка дейміз ғой, мысалы мына текстеуш жаңағы ұнтақ. Соның өзі мысалы осыдан 2 апта бұрын ғана 950 теңге болатын, одан кейін 1500 теңгеге өсті. Енді міне бүгін 1800 теңгеден сатылып жатыр. Гипс картонында мысалы, гипс қағазда ол да шамамен 1700 теңге болатын, міне бүгін 2200 теңге болып тұр. Бір жарым есеге өсіп жатыр деп айтуға болады. Өсіп жатыр.
Енді соның барлығын арасында өзімізде өндіруге табиғи байлығымыз жеткілікті бола тұра, осылай күйгешіп отырған әрине жанға батады. Үкімет пен халық қалаулылары тез арада істі қолға алады деп сенеміз. Хабарымызды жалғастырамыз. Елдегі эпидемиологиялық ахуал бойынша қызыл аймақта тек Нұр-Сұлтан қаласы қалды. Сары аймақта Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстары болса, ал қалған өңірлердің барлығы да жасыл аймақта. Айта кетейік, соңғы тәулікте елімізде 1145 адамнан коронавирус анықталған. Алматыда 19 маусымнан бастап жаңа қаулы күшіне енеді. Құжатқа сәйкес бизнеске бір қатар жеңілдік беріледі. Қаланың бас мемлекеттік санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, мегаполис тұрғындарының 23%-інде коронавирусқа қарсы иммунитет қалыптасты. Десе де бұл аздық етеді. Қалада ақпан айынан бері 357.500-ге тарта адам екпе салдырған. Қазір шаһар бойынша 200-ден аса вакциналау пункті жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ Жандарбек Бекшин мутацияға ұшыраған жаңа штамм түрлеріне генетика зерттеу жұмыстарының жалғасатындығын айтып, халықты вакцина алуға шақырды. Алматылық жас ғалым Диас Тастанбеков ауа тазартатын жаңа құрылғыны ойлап тапты. Бұл сүзгінің басқалардан ерекшелігі сол, бөлмедегі ауаны тазартып қана қоймай, түрлі вирустардың да таралуына жол бермейді екен. Иә, Диас Тастанбеков болашақта қала мен даланың ауасын тазартатын үлкен жобаны жүзеге асырсам дейді. Жас ғалыммен жүздесіп айтқан Жандос Айтбайұлы біледі. Қаршадайынан ғылым білімге жақын болған Диас Тастанбеков Британиядағы Шеффилд университетінің магистратурасын тәмамдаған соң әртүрлі ғылыми зерттеулер жүргізе бастайды. Алматының ауасын қалай тазартуға болады деген сауалға бірнеше жылдан бері жауап іздеп келген жас ғалым алдымен шағын бөлменің ауасын тазартатын сүзгіні ойлап табады. Бұл сүзгінің басты ерекшелігі 7 түрлі тазалау дәрежесі бар екен. Қарапайым тілде айтсақ, біз осы белсенділігін фильтр, HEPA фильтр, катализатор, электростатика, және тағы анандай ірі фильтрді бәрін бірге қосып, ауаны тазалаймыз. Бұл ауа тазартқыш құралды тек тұрғын үйде ғана емес, кеңседе және қоғамдық көліктерде пайдалануға болады. Құрамында белсенді көмір мен ультракүлгін толқындары болғандықтан жабық кешендегі кез келген вирустың таралуына жол бермейді дейді жас ғалым. Диас Тастанбеков болашақта қала мен даланың ауасын тазартатын үлкен жобаны жүзеге асырсам дейді. Зерттеу орталығым болса, яғни инфрақұрылым болса, яғни қаражатты ресурстар болса, ақылды адамдарды бір жерге жинасам, онда бұдан да күшті жобаларды жасауға болады. Бірақ тек қана ғылыммен айналысып, күн көруге қиын, өкінішке орай. Диастың бұл бастамасына дос Арман Тоқсанбаев қол ұшын беріпті. Мен Алматының ауасы алаңдатады. Арманым тұрғындар таза қалада тұрса деймін. Сол үшін ғылым жолында аянып қалмаймын дейді жас ғалым. Жандос Айтбайұлы, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Енді жаһан жаңалықтарынан бірер ақпар. Ұлыбританияда коронавирус жұқтырғандар қатары күрт артып, бір күнде науқастар саны 9000-ға көбейді. Корольдікте Үндістанда анықталған дельта штамы өршіп тұр. Өткен аптада ковидпен ауырған 30000 науқастың 90%-ы вирустың осы түрін жұқтырған. Англияның қоғамдық денсаулық сақтау агенттігінің дерегінше дельта басқа штамдарға қарағанда 60%-ке жұқпалы. Ал Францияда эпидемия ахуалы оңалып, ел белгі шектеулерді алып тастады. Бүгіннен бастап көшеде маска тақпауға рұқсат. Алайда адамдар көп жиналатын орындарда санитарлық талаптар әлі де сақталмақ. Осы аптаның соңында елде 8 ай бойы күшінде болған коменданттық сағат режимі де алынады. Стадион, концерттік зал, кинотеатр және театрлардағы шектеу шараларда жеңілдетіледі. Бүгін Қытай Шэнчжоу 12 ғарыш кемесін ұшырды. Осылайша бұл мемлекет келесі жылға дейін орбиталық станция құру мақсатына тағы бір қадам жақындады. Бортында 3 астронавт бар. Әуе кемесі Гоби шөліндегі Цзюйюань аймағынан жергілікті уақыт бойынша таңғы сағат 9-дар шамасында көкке көтерілді. Ғарышкерлер станцияда 3 ай қоймады. Бұл қытайлық астронавтардың соңғы 5 жылдағы ғарышқа жасаған алғашқы сапары. Алдағы уақытта әлі 11 аппарат ұшырылады деп жоспарланған. Ел жаңалықтарына оралсақ, ауылда су тапшы, жұмыс жоқ, ал қысты күні жол тазаланбайды. Қостанай облысының Сарыгөл ауданындағы Соналы ауылының тұрғындары арнамызға осылай деп шағымын айтты. Осындай қиындықтарға байланысты еліміздің оңтүстік өңірінен көшіп келген отбасылар кері қайтып жатыр. Ал ауыл әкімінің айтар уәжі басқа. Қос тараптың пікірін тілшіміз біліп қайтты. Соңғы 3-4 жылда мемлекеттік бағдарламамен Соналы ауылына еліміздің оңтүстік өңірлерінен 14 отбасы көшіп келген.
шаруашылыққа қолайлы қоныста мал бағып, жеке кәсіптерін ашқандарда болған. Алайда сол 14 отбасының жартысы бұл жақта тұрақтамай кері қайтқан. Оған негізгі себептердің бірі ауызсу тапшылығы. Ауылда ауызсу мүлдем жоқ тегу болмайды. 10 жыл бұрын құбыр тартылып, екі жерден су колонкасы орнатылған. Бірақ неге екен белгісіз, соның бірі ауылдан жарты шақырым тысқары жерге қойылған. Көктемгі лайсаңда қысқы борандарда оған жету қияметтің қайымы дейді жергілікті тұрғындар. Зимнее время сюда вообще не добраться. Қысты күні бұл маңда белуардан қар басып жатады. Жету мүмкін емес. Жол тазартатын техниканы 5 күн деп апталап күтетін кездеріміз болады. 72 жастағы Зине Шәжи 4-5 бас ұсақ малы мен қаз үйрегіне су жеткізу үшін арбалы бәгімен 3 шақырымдай аралықта күніне 4 қатынайды екен. Қыстыгүні қиын, қорамызға дейін басып кетті қар. Жаздыгүні ақырына-қырына кіресің ғой, деміңді алып алып. Кәдімгідей дәретхана міне. Унитаз да бар, умывальник, раковинасы барлығы бар. Бірақ су болмағандықтан бұл істемейді. Бізде септигі жұмыс жасамайды, өйткені су жоқ. Сондықтан бізде балалар даладағы туалетке баруға мәжбүр. Бұл Соналы ауылындағы 9 жылдық негізгі мектеп. 55 бала білім алады. Ауыл ішіне кіргізілген жалғыз су колонкасы небәрі 300 метр қашықтықта тұрса да мектепке су жетпеген. Балалар дірдектеп далаға жүгіреді. Алдағы оқу жылында бала саны толмай қалама деген күдікті жоқ емес. Оңтүстік өңірлерден 3-4 отбасы келіп қалар деген үміттері бар. Ал осыған дейін көшіп келгендердің мұндағы жағдайға көңілдері толмай жүр. Келгеніме сөздің шыны керек, мен өкінемін қазір. Мен қайта кеттім келеді. Өйткені ешқандай жағдай жасалмаған, жасалмайды да. Мен 2 жылдай болды, мына әкімдіктер тек қана сөз берумен келеді. Су тартамыз деді біріншіде мына мектепке қарай. Әрқайсысын үйлеріне кіргізіп аласыңдар деді. Оған келістік, ол жоқ, өзіме жұмыс жоқ, үйде отырмын. Ал ауыл әкімі болса бар көмек қолдауды көрсетіп жатырмыз. Тек кейбіреулерінің еңбек етуге құлықтары жоқ дейді. Жұмыс бар, крестьян хозяйствосы болады, элеватор екі жағында. Бармайды жалқаулар, былай айтқанда. Подъем медовый оған, бір адамға 1 миллион 400 мыңнан жер бердім, 2 гектар жер капуста септі. Трактор алып бердік, картоп сепкізім. Ал су қашыламайды, от жағылмайды. Үйлер, қандай әдемі үйлер бердім, заборлардан жабып жүр. Соналы мектебіне биыл су тартылады деп әкім уәде берді. Ал шеттегі колонканы ауыл ішіне кіргізу мәселесі әзірге ашық күйінде қалып отыр. Әкім оны іске асыратын демеушілер іздеп жүр екен. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, қорытынды жаңалықтар. Елімізде ұлттық санаққа дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қазір статистика департаменті келісім шарт негізінде алған сауал жүргізушілер өздеріне берілген учаскелердің жартысынан көбін кескін картаға түсіріп үлгерген. Енді бұл ақпарат тиісті дерекқорға енгізіледі. Ұлттық санаққа дайындық жұмыстары жайлы әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы баяндасын. Күнсілу Әбдіғалиева Қарағанды облыстық статистика департаментімен уақытша келісім шарт жасасып, интервьюер ретінде қызмет етіп жүр. Өзі сияқты тағы 500-ге жуық маман қазір өңірдегі барлық деректерді жаңарту бойынша әр нысанды жеке-жеке аралайды. 1200 объекті бар. Соның бүгінгі таңда 55% орындадым. Күніне мен 40-тан 60-қа дейінгі объектілерді аралап шығамын. Объектілерге келген уақытта, тұрғын жайға келген уақытта, жер үйлерде болсын, немесе жаңағында пәтерде болсын, тұратын тұрғылықты адам қанша тұрады, сонысын алам, және сол үй кімнің атына жазылған правообладатель бойынша. Соның фамилиясын аты жөнін жазам. Ал Шығыс Қазақстан облысында жауапты науқанға 465 маман жұмылдырылған. Сондай-ақ 70-ке жуық нұсқаушы, бақылаушы бар. Алғашқы кезеңі бойынша әрбір сұхбатшыға 1200 үйді аралап шығу міндеті жүктелген. Қазір олар бұл жұмыстың тең жартысын атқарып үлгерді. Тұрғындарға қойылатын 87 сұраққа қаласа онлайн түрде, болмаса дәстүрлі түрде жауап бере алады. Қазіргі бірінші этапта, бірінші июньнен бастап 30-шы июньге дейін мияға әр регистраторға 1200 үйден бөлінеді. Қазіргі уақытта мен 600 үйдей өтіп қойдым. Адамдардың бәрі көбінде хабардар, халық санағы жүріп жатқанын біледі. Биыл санақты өткізу процесі автоматтандырылған. Бұрынғыдай қаншама парақты толтырып қажет емес. Мамандардың қолындағы планшетке GSN-ді енгізсе жеткілікті. Сауалнамадағы сұрақты тұрғындар sanak.gov.kz сайтына кіріп толтыра алады. Олар елдегі экономика, медицина, білім саласының барлығын қамтиды. Бізде барлығы электронды жүйеде өтеді. Әр санақшы планшетпен жүреді. Ол планшетті бір үйді аралағаннан кейін немереге жібереді. Онлайн жүйесінде автоматты түрде біздің базаға түседі. Үлкен базаға түседі. Біз сонда
санақшы дұрыс жауап берді ма, қандай немелер бар, соны тексеріп, базадан уже көрініп отырады. Еске салсақ, ұлттық халық санағы 1-ші қыркүйекте басталады. Халықаралық стандарт бойынша ол әр 10 жыл сайын өткізіледі. Елдегі соңғы санақ 2019 жылы жүргізілуі тиіс. Алайда 2020 жылға белгіленген, кейін пандемия салдарынан тек биыл өткізудің орайы келіп отыр. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Болат Көкенайұлы, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар. Биыл мектепті алтын белгіге бітірген түлектердің саны 10 мыңға жуықтады. Бұл енді өткен жылмен салыстырғанда рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. Бұл туралы білім және ғылым министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Былтыр атаған төсбелгіні 8615 түлек, ал 2019 жылы 7349 түлек иеленіпті. Мамандар мұндай айырмашылықты жыл сайын ұлттық бірыңғай тест тапсырушылар қатарының арта түсуімен байланыстырып отыр. Тағы бір ерекше жайт, алтын белгі иелерінің басым бөлігі мұғалім мамандығына оқуға түседі екен. Осы жылы үздік нәтиже көрсеткен өңірлер ол Түркістан, Алматы облысы, Шығыс Қазақстан облысының оқушылары. Хабарымыз жалғастырайық. Қайырымдылық пен еріктілер қозғалысы егіз ұғымға айналды. Волонтерлар қатары жастармен толыққаны көңіл қуантады. Дегенмен кейінгі толқынға жөн көрсетіп, жол сілтеп отыратын аға буынның орны қашанда бөлек. Иә, осы ретте жасы 50-ден асқан қызылордалық күмісі волонтерлар белсенділігі күн санап артып келеді. Түйгені терең, көрегені көп еріктілер жөнінде тілшіміз айтып берсін. Жақсылық жасаудың ерте кеші жоқ, қолының келмесі де сөзімен көмектес дейді 60-ты алқымдаған Гүлжахан Мырзағалиева. Зейнеткер біраз жылдан бері шала туған нәрестелерге жылы киімдер тоқумен айналысады. Жас аналардан бала күтімі жайында кеңесін аямайды, әрі тоқымасын тегін үлестіреді. Көп балалы аналар болады, мысалға сол заттарды сатып ала алмайтын аналар болады. Соларға өзіміздің қолымыздан жасалған, тоқылған дүниелерменен көмектесіп отырмыз. Қоғамға болса да, кішкентай болса да, бір өзіміздің көмегімізді тигізу. Бізде де жұмыстарымыз бар, немерелерімізді қараймыз, басқа жұмыс. Бірақ та соның ортасында жүрегіміздегі иманымызды, қайырымдылығымызды жұрттарға көрсету. Ал Гүлмира Мұхамбеталинаның айтуынша, қайырымды болу жас кәріні талғамайтын қасиет. Тек экология, мәдениет, салауаттылық немесе ұлтжандылық секілді жаныңа жақын қолыңнан келетін бағыттарды таңдап алсаң болғаны. Саябақты таңғы жаттығу ұйымдастыру, ағаш егу, тіпті хабар ошарсыз кеткен адамдарды іздеу секілді игі істер бізді еріксіз біріктіреді дейді ол. Мен қатар құрдастарымның көбісі ұялады, өз немерелерін бағып, еріктілердің жұмысын бос сергелден деп қабылдайды. Біз оларды мәдени көпшілік шараларға шақырып, бағыт бағдар ізгі ниетімізді түсіндіреміз. У нас есть онлайн анкета. 50-ден асқан кез келген адам онлайн сауалнама толтырып біздің базаға тіркеледі. Алдыңғы толқынның өмірлік бай тәжірибесі, дәстүр мәдениет тарихымызды өскелең ұрпаққа үйрете алатын біліктілігі өте қажет. Сондықтан жастар мен үлкен кісілердің ілкімді іске бірге жұмылғанынан ұтарымыз көп. Бүгінде ел аумағында егде еріктілер тобы 70 адамға жетіп қалды. Олардың ішінде белсенділігі жоғары қызылордалық қозғалыс мүшелері жыл соңына дейін 50 шақты шара ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, қорытынды жаңалықтар. Осы Қызылорда облысында ақтаулық егіз қыздар тайкондодан өткен турнирдің финалында бір-біріне қарсы жекпе-жек өткізуден бас тартты. 24 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде бірінші орын үшін финалдық бәсекеге Ая мен Сая Кенжеғалилер шыққан. Алайда олар бір-біріне соққы жасаған жоқ, жеңімпаз тас, қайшы, қағаз ойын арқылы анықталды. Ол бойынша Ая жеңіске жетіп алтын медаль иеленді. Сая болса күміс медальді қанағат тұтты. Қандай тамаша үлгі, иә? Барлық жастарымыз осындай болса ғой. Бүгіннің жаңалықтарын міне осылай қорытындыладық. Хабарымызды Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Еліміз аман, деніміз сау болсын. Достар, біздің YouTube арнамыздан қорытынды жаңалықтарды көріңіздер. Алдымен Хабар Ньюс каналымызға жазылып, сосын лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Ал жаңалықтарымыздың жаңа шығарылымын өткізіп алмас үшін астындағы қоңыраушаны басуды ұмытып кетпеңіздер. Хабар үзілмесін.